Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз үй жағдайында батон нанын пісіреміз. Оған бізге ұн, сұйық май, сүт, қант, дрожжи, тұз керек. Толық видеосын описаниясында жазамын. Мұнда 500 литр, жарты литр сүт аласыздар, или жартылай су араластырасыздар. Мен су араластырдым. 38 градус ыстықта болу керек кішкене. Осыған енді сұйық май қосамыз. Қант, дрожжи қосамыз. Осының бәрін араластырамыз. Араластырған соң ұнымызды қосамыз. Ұнымыз 800 грамм. Енді ұнымызға байланысты тоже қарап саласыздар. Тестамыз дайын болып, енді осыны қазір жарты сағатқа көтеруге қойып қоямыз. Тестамыз көтерілді. Осыны алып, енді 3-ке бөлеміз. Жаңағы тестамызды міне 3-ке бөлеміз. Енді қазір кішкене тағы көтеріледі. Тестамыз мен кішкене көтерілді. Енді осыны жаямыз. Қатты жұқа қылып жемейсіздер. Жаңағы нанымызды жайдық. Енді батон істеу үшін осылай шетін жабыстырамыз осылай. Кішкене арасатып кетпеу керек. Мынау жабысатын жағын астына қаратамыз. Енді осылай қойып, көтерілгенін күтеміз. Мынаны енді көтерілуге қоямыз осылай. Міне тестамыз көтерілді. Енді жұмыртқасын жағамыз. Міне пышақпен осылай кесіп аламыз. Пышақтарымыз өткір болу керек. Міне осылай пышақпен кесіп аласыздар, өткір болу пышақтарымыз. 180 градусқа осыны тапсырып аламыз. Міне духовкадан алып шықтым, батонымыз дайын болды. Қазір кішкене суығасын турап көрсетемін. Міне жаңағы батонымыз пісті, туралғанда міне осылай. Астарыңыз дәмді болсын. Маған тіркеліп кетіңіздер.